Әнші Айқын Төлепберген кеше ғана өзі жариялаған Талғардағы Шерзат оқиғасына байланысты азаматтық ұстанымын бүгін Инстаграм әлеуметтік желісінен өшіріп тастапты. Айқын Төлепбергенді Қазақстан ұлттық қауіпсіздік комитеті қорқытты ма? Бопсалады ма? Жоқ әлде ол өз көлеңкесінен өзі қорқып, видеоны өшіріп тастады ма? Бірақ мейлі Қазақстан ұлттық қауіпсіздік комитеті оны қорқытсын, бопсаласын, мейлі ол өз-өзінен, өз көлеңкесінен өзі қорқып өшірсін, бұның барлығы бір ғана нәрсені дәлелдейді. Яғни, қазақ қоғамында қазақ билігі бандиттік, қарақшылық, террористік билік, ал халық тек үрей мен қорқынышпен өмір сүреді. Қалыпты дамыған демократиялы елдерде кез келген азамат қоғамның ірі үлкен саяси мәселелерінен тартып, азаматтардың жай азаматтық істеріне дейін көзқарасын білдіреді. Еуропаны қараңыз, Американы қараңыз, Канада, Аустралия, Жаңа Зеландияны қараңыз. Алысты айтпай-ақ Азияны айтайық. Демократиялы дамыған бай-бақуатты Жапония мен Оңтүстік Кореяны, Тайвань мен Сингапурды мысалға алсаңыз жеткілікті. Бұл елдерде азаматтар өзінің саяси ұстанымында, әлеуметтік көзқарасында қорықпай әлеуметтік желіде айтады. Айтысады, тартысады. Бірақ Айқын Төлепберген әншілердің ішінен бірінші болып, Шерзат трагедиясына, оның қастандықпен өлген әкесінің інісі Нұрғанат трагедиясына байланысты ұстанымын айтып еді. Біз разы болып, Айқын Төлепбергенге алғыс, Қайрат Нұртасқа қарғыс деген лекция сөйлей қойып едік. Енді бүгін Айқын Төлепберген Инстаграмдағы парақшасынан бұл видеоны алып тастапты. Сөйтіп Инстаграмын қарасақ, енді шетелдерде соғыс болып жатыр, Құдайға тәуба, еліміз аман тыныш деген бір видеоны салыпты. Бұл видеоның ар жағында да билікке деген басыру, тәубешілдік, шүкірбайлық аңқып тұрған сияқты. Иә, қазақ қоғамында неге әркім өзінің саяси көзқарасын айтудан қорқады? Себебі билік қорқытады. Концертіңді өткізбей қоямыз, телеарнаға шығармай қоямыз, радиоға шақырмай қоямыз, немесе мемлекеттік бағдарламаларға қатыстырмай қоямыз деп үркітеді де қорқытады да. Міне содан қорыққасын бүкіл қазақтың аталмыш игі жақсысы, ақын жазушысы, әнші күйші бишісі бәрі үнсіз қалады. Қандай үрей, қандай қорқыныш, қандай трагедия.